Бұл фиксиктердің дайынсыңдар ма? Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін бізде ерекше сұхбат болмақ. Бүгінгі сұхбатқа қонаққа өзімнің фиксиктерім, яғни 11 сынып оқушыларым, физиктерді шақырдым. Серік, Сикош және сол жағымда, оң жағым дегенді айтып кеттім ғой. Оң жағымда Айнара. Екеуі екі топтың оқушысы. Бүгін сұхбатымыз, білмеймін, не деп айтам. Бүгінгі сұхбатымыз, яғни өзімнің физиктерімен болмақшы. Ал бастайық сұхбатымызды. Ең бірінші сұхбатым, сұрағым деймін бе? Былай қарай отырасыз ба, кішкене? Көрінбей тұрсың. Осы физики, лирики дегенге қалай қарайсыздар? Физиктер, лириктер дейді, мысалы мен сіздерден көремін. 8 қырлы бір сырлы, бір бойларыңда неше қасиет бар? Мысалы, Серік, Сикош сізден бастайын. Сикош дей берейінші. Серік, Сикошпын ғой, тәке Серік демеш десейші. Әншісіз, керемет дауыс иесісіз, иә. Биші күйпеп дейсіз, иә? Или бүкіл биді билей бересіз? Бәрібір бүкіл биді билей береді. Сондай классикада биледі. Жүргізушісіз. Сосын неме ана жерде бір нәрсе ойнайсың ба? Жоқ, ойнамаймын. Дебат, инструментте жақсы. Дебат, спорттың қандай түрі? Ленивый адам жақсы. Волейболға қызығады. Ой, сарыордалықтар, сендер чемпион емессіңдер ме? Тағы не бар? Өлең жазбайсың ба? Мобилограф. Фотоға өте керемет түсіреді. Видеограф, өзінің ютубта влогы бар. Влог дей ма? Блог дей ма? Влогы бар. Тағы физик. Тиктокер. Тиктокер. Мә, өзі неше минут болып кетті Сикоштың өзіне. Тиктокер. Тағы не бар? Эмпат адам. Бүкіл сыныптың көңіл күйін көтеріп жүреді. Кіріп болды. Бірден сыныптың атмосферасы бірден бөлінеді. Сондай адамсыз. Ал екінші Айнара. Айнара әншісіз, сіз дауысың жоқ па? Бір нәрсе ойнайсың ба сен? Теннис ойнаймын. Теннис ойнайды. Теннистен бірінші орын алдыңыз. О, керемет. Өлең жазасыз, иә? Сосын өлең жазасыз. Қазақ тілі мен әдебиетінің жілігін жақ майын ішкен қыз, Мәншік ұстаздың беткестар оқушыларының бірі. Тағы не бар? Билеймін. Билейді екенсіз, жүргізушісіз. 13 жыл биге қатысқансыз, иә? Тағы неңіз бар? Мола. Тігін тігесіз ғой сіз тегін. Ой, тігін тігесіз, иә? Осының барлығына қалай үлгересіздер? Және физикадан да өте жақсы көрсеткіш көрсетіп жүрсіз, иә? Физикадан орташа жүгіреді, иә? Сонда да физикаға деген қызығушылықтары, ынталары бар. Осының барлығына қалай үлгеруге болады? Негізі, бұл адамның өзіне де байланысты сияқты. Егер адам бір нәрсені жақсы көрсе, бір істі жақсы көрген кезде, ол өзін сол істі жасап жүргенде білмей қалады. Мысалы, мен блог түсіріп жүріп, мысалы, өлең айта салам, блог түсіріп теннис ойнай салам, төменге барып. Бұл бір істі, мультитаскер деп айтпайтын шығармыз, бірақ бұл көбіне андай адам істі қаншалықты жақсы көретініне. Сен жақсы көрген затын істейтін болса, сен оны уақытты соған бөлгенде де білмей қаласың. Яғни өлең айтып жүріп, екінші затын істей саласың. Бұның барлығы сен өзің ішкі құлшынысына байланысты шығар деп ойлаймын. Сол әркімнің өзінің хоббиіне байланысты ғой. Бірақ менде кейде андай болады, мен сабақ оқып жүріп, егер хоббиіме айналысып кетсем, сабаққа көп уақытым жетпей қалады. Ал керісінше сабақпен айналысып жүрсем, хоббиімді көп уақытымды бөле алмай қаламын соған. Сол секілді кейде ондай болады, екі жақты бірдей ұстай алмау. Сондай кезде не істейсіздер? Көбінесе мен мамамнан совет сұраймын. Иә. Қандай советтер болды? Осы күнге дейін болған шығар, сізді ұстай алмағанда, иә? Баланс ұстай алмау, иә? Иә. Айтады, мысалға, сабақтан шаршап кетсең, егер комнатада билеп ал, или комната жинап таста деген сияқты. Керісінше сабақтан шаршап кетсем, ой, көп хоббиіме айналысып кетсем, неге сабақ оқымадым дегендей. Айтады да, ата-анаң солай айтқан сайын сен көп нәрсе жасай бергің келеді да, соған байланысты. Мен ата-анам солай айтып жатыр, неге жасамаймын, бүйтпеймін, сөйтпеймін. Сондай ойлар келеді да адамның басына. Сол сияқты. Приоритетке де байланысты. Саған именно қайсысы маңыздырақ екенін білгеннен кейін сен соған қарай көңіл бөле бастайсың. Мысалы, мен өткен жылы мен дебатқа да қатысып жүрдім. Көптен қатты активный болдым осы мектепте жүргенде. Ал осы жылы келдік, бізге IELTS-қа, NUET-ке, уже ЕНТ-ға дайындалу керек болды. Мен дебатты қойып кеттім, көп нәрсені қойып кеттім. И соның әсерінен мүмкін көптеген сен жақсы көретін істерін жоғалып кетеді деген сияқты болады да. Яғни сен бір нәрсені дамыту үшін бір нәрседен бас тартуың керек болады. Соның өзінде адам өзін дамытуға құлшыныс болып тұрады. Мысалы, өлең айтасың, бірақ көбіне приоритеттеріңді алу керек. Яғни саған
болашақта қандай нәрсе көбірек қажет, сол нәрсеге көбірек бет бұруым керек деген сияқты ғой. Мысалы маған қазір мысалы английскийді қатты дамыту керек болса, мен английскийді қазірден бастап оқып, қалғандарын кішкене екінші планға қоюым керек деген сияқты. Бәрібір де приоритетке қарау керек дейсіздер ғой, иә. Жақсы. Жарайды. Осы жерде мысалы сіздерден мен кемелдену құндылығын байқап тұрмын. Кемелдену, яғни сіздер өздеріңіз сабақпен қатар сүйікті істеріңізді, яғни хоббиларыңызды бірге алып жүрсіздер. Яғни бұл кемелдену құндылығы деп ойлаймын. Сондай-ақ табандылық, себебі приоритетке қойған затыңызға сіздер не істейсіздер, до конца соған ғана қою керексіздер, приоритетті, немесе фокус сол мысалы сабақ па, сабақта ғана болу керек. Сондай-ақ мысалы сіз айтып отырсыз, нуэтке дайындалдыңыз ғой, қанша ай дайындалдыңыз мысалы? Негізі вообще нуэт дейтін айлс дейтін нәрселер маған спонтанно болған нәрселер болды. Мен айлс тапсыруға 4 ай қалған кезде ойладым, неге мен айлс тапсырмаймын, неге нуа тапсырмаймын, Назарбаевқа тапсырып көрсем қызық емес па дедім да. И потом августке қарай тамам бастадым уже айлсқа дайындалып. Айлсқа дайындалып болғанда маған английский уровенім төмен болды ғой. Сондықтан мен бірінші английскийді көтердім. И айлсқа 2 ай қалған кезде біз жестко дайындала бастадық Лаура ұстазбен. Қатты дайындалып кеттік. И менде бүкіл пландарым бәрі реск болып кетті. Нуэтке де сондай болды. Дайындалмай жүрдім, ерініп жүріп, 1-2 апта қалған кезде ол дайындалу керек деген сияқты, жестко дайындалып кеткен сияқты болды. Бұл жерде табандылық құндылығы, еңбекқорлық құндылығы, до конца все, мен нуға тапсырамын, нуэтке дайындаламын деген сияқты сіздің бойыңыздан бұл жерде табандылық құндылығын көріп тұрмын. Сондай-ақ еңбекқорлық құндылығы деп айта аламын, себебі еңбекқорлық болмаған кезде сіз бұндай нәтижеге жетпейтін едіңіз, иә. Сіз жалпы осы құндылықтар туралы көп айтасыз, яғни бізге құндылықтарды қалай дамыту керек туралы айтасыз. Жалпы біз сабақта егер мен мысалы влог түсіремін ғой, осы влог түсіріп отырған кезде сізге осы құндылықтарды дамытуға кері әсерін тигізбей ме, яғни сізге кедергі болмай ма деген сұрағым. Иә, физика сабағында Сикош бізде видеоға, фотоға түсіріп отырады. Бұған мен қарсы емеспін, себебі мен Сикошты білемін. Ол менде сенім құндылығы бар біріншіден. Яғни сіз блог түсіріп отырсаңыз да анандай сабаққа үлгересіз деген. Фокусыңыз екі жерге ұстай аласыз. Мысалы, менде сондаймын. Мысалы, мен жиналыста отырамын да, мен жақтан бір қағаз тексеріп отырамын. Менде бір істі жасағанда 2-3 істі жасай аламын. Ондайды бір нәрсе деп айтады. Сіз де сондай мультитаскер, сіз де сондай адамсыз. Сондықтан мен сізге оған кедергі жасамаймын. Бұл жерде біріншіден сенім құндылығы, сізге деген сенімім бар. Себебі сіз барлығына үлгересіз деген. Екіншіден, сіздің бойыңызда бұл видеоға түсіру, ол сіздің кемелдену құндылығыңыз. Яғни сіз жаңа нәрсе үйреніп жатырсыз. Сізге осы жердегі мысалы физика сабағында мысалы статика тақырыбы делік, немесе тізбекті ядролық реакция делік. Сіз сол кезде суретке түсіргіңіз келді, немесе видеоға түсіргіңіз келді. Бұның барлығы, яғни осы сіздің блогыңызда болса, ертең көресіздер, осы кезде білесіңдер ме, мына тізбекті ядролық реакцияны өтіп едік қой деген сияқты, есіңізде қалады деген сияқты ғой. Сондай-ақ бұл үшіншіден сіз сұрайсыз ғой, сосын ұстаз түсіруге бола ма деп. Бұл үшіншіден құрмет құндылығы деп ойлаймын. Скрытно түсіре беруге болады, өстіп ше, немесе ұстаз мен түсірсем бола ма деген сияқты, ол сұрауының өзі сіздің маған деген құрметіңіз. Бұл жерде сіздің бойыңызда құрмет құндылығы бар деген сөз. Сондай-ақ Мағжан Жұмабаевтың сұлулық тәрбиесі деген бар. Яғни сіз сұлулықты көріп тұрсыз. Сол сұлулықты көргеннен кейін сіз оны суретке түсіріп тұрсыз, видеоға түсіріп тұрсыз. Мен сіздің осы сұлулық тәрбиеңізді, сұлулық немеңізді өлтіріп алмауым керекпін ғой. Түсіндіре алдым да? Ал ұстаз, егер мысалға біз сабақта шаршап отырамыз да, мысалға бізден сізге отдача болмайды ешқандай. Сол кезде сізде қандай болады? Сіз қалай өзіңізді сезінесіз? Жаман сезінемін. Жаман сезінемін, себебі маған сыныптың атмосферасы өте маңызды. Барлығы былай отырса, менде бір тобым экстраверт, екінші тобым интроверттер. Мен өзім экстраверт адам болғандықтан, маған сыныптың немесі атмосферасы өте маңызды. Кіріп келген кезде прям бүлініп тұру керек атмосферасы. И болмай қалса, білесіздер ғой, бір жүгірмелі диктант бар ғой. Соны ойнатып жіберемін. Сол жүгірмелі диктантты ойнатам, яғни бір оқпен 7-8 құндылықты дарыту, яғни 10 минут ішінде. Сол кезде сіздер кішкене сөйлейсіздер, білем, сіздер шаршап келесіздер, кішкене сөйлеп, бір-біріңізбен сөйлеп, қарым-қатынас жасап, сол кезде кішкене ашыласыздар. Немесе одан да болмай жатса, вампир болмаңыздар деп ұрсып алам. Давайте энергичный болып отырайық, маған алу беру балансы керек деп сіздерге білесіздер ғой. Өздеріңізге тікелей айта беремін. Айтыңызшы, сол не үшін таяқ жедіңіздер? Ладно, біз
Ну білесіз үй жұмысын бердіңіз, үй жұмысын берді. Біз оны бүкіл группа ешкім орындаған жоқ. Ладно, бізде 12 адам болды группада, 12 адам тек екеуі ғана, тем более оның 50% ғана жасаған. Бір тапсырманың 2 адам еще жартысын жасаған. Одан кейін ұстаз бізге ұрысты. Қалай ұрыстым? Мен ұрыспаймын негізі. Мен ұрыспаймын ғой. Ұрысқанда айтты, типа мен сіздерге сеніп жүремін, сіздерге сенгендіктен. Мана сенім құндылықтар, сенім құндылықтары тағы да айтты. Сол, яғни сенімді ақтамадыңдар деген сияқты нәрсе болды. Яғни біз бүкіліміз ұстазымыз бізге сенгенін пайдаланып, бізге ұрыспайды ғой деген сияқты бардық та, и потом барғаннан кейін біз шокирован, шок болдық, ұрысқа деп ұстазымен бізге ұрысты, болды, сабақ оқу керек, дұрыс сабақ оқу керек еді деген сияқты. И осыдан кейін ары қарай олай түсіне болған. Содан кейін бізде екінші пара болды. Сосын бәріміз ұйықтап тұрамыз, андай 10-ға таман тұрамыз ғой, 10:30-да сабақ. Сосын тұрып жатсам бір кезде секуша жерген, Айнара бүгін ұстаз ашуға үй тапсырмасын орындап барыңдар деп. Сосын мен бірден Жаңберге, Жанайраға, Арайлға бәріне звондадым. Тұрың тез физика жазып тастайық дедім. Жартысын бөліп алдық та есептерді бәрін тез шығарып келдік. Келсек ұстаз андай қатты ренжулі емес, кішкене несі жоқ, көңіл жоқ, бірақ отырған бойда үй тапсырмасын кім жасады деген мен деп бәріміз айттық та, сосын сразу сол жерден есептерді талдап тастадық қой. Содан кейін сізге айттық қой шындықта. Сосын барып ұстаздың көңіл-күйі күшті болды. Ұстатқан кезде жазып отырмын просто. Ұстаз ұрысып жатыр, Айнара бүйтіп жазып, Мирас бүйтіп жазып, екеуі екі жақтан жазып отырмын. Ұстаз сосын біресе сөйтіп біз үй тапсырма жазған сайын біз Абдуахтан құрт аламыз. Ой, күшті мотивация ғой. Маған да айтыңыздаршы, мен де құрт алайын. Сен біздің группа неге оқымайды десем, сосын екен біз құрт бересің деп. Есепті шығармай сұрайды, үй тапсырмасы сосын иә неге десін, маған беріңізші, мен сендерге құрт беремін дейді. Мен басқаша деп ойласам, керісінше жарайсың Айнара. Міне саған құрт тапсырманы орындағаның үшін десем, наоборот керісінше сұраймын. Абдулла. Аяқ жейсіз десең. Адалдық құндылығы қайда? Айтпайсың ба? Бірақ құртқа сатылып кеттіңдер, иә? Маған бір құдықтардың бәрі алып тастады. Ой, әжімге құтатын болдыңдар ғой. Осыны жаза береміз ау деймін, осыны сала берейінші. Тағы айтарларыңыз бар ма? Бәрін айтып қойдыңыз. Басқаларға да қалсын ба? Жақсы, осымен біздің оқушылармен бастаған алғашқы сұхбатым өз мәресіне жетті. Андай не түсіндіңіздер, қай жері қызық болды астына белгілей кетіңіздер. Алда әлі жалғасын табады деген ниеттеміз. Сау саламатта болыңыздар. Фиксики ме? Фиксики.